Актобеде мектеп ұстаздарына арналған республикалық семинар өтті. Шара барысында Астанадан арнайы келген мамандар ұстаздарға ұлттық бірыңғай тест ережелерін түсіндірді. Семейде 16 жасар оқушы қара жорға билейтін роботтарды ойлап шығарды. Әділ Ордаев есімді оқушы бұл роботтарын 2-3 күнде құраған. Шымкентте әйгілі композитор қазақ вальсінің падишахы Шәмші Қалдаяқыпты еске алды. Ақпанның 28-і сазгердің өмірден озған күні. Осы күнге орай Шымкентте өмір өзен атты сырлы кеш өтті. Ақтөбеде мектеп ұстаздарына арналған республикалық семинар өтті. Шара барысында Астанадан арнайы келген мамандар ұстаздарға ұлттық бірыңғай тест ережелерін түсіндірді. Мектептерде қорытынды аттестатта өткізуге 4-5 ай уақыт қалды. Ал кейбір білім беру басқармаларындағылар комиссия қашан құрылады, оның құрамына кімдер кіреді деген сұраққа әлі бас қатырып жүр. Осыны айтып Қазақстан Республикасы білім және ғылым министрлігінен келген өкілдер педагогтардың білім саласындағы реформамен таныс еместігін меңзеді. Сондықтан бүгін ел бойынша бізде және Қостанай қаласында мектеп бітіруші түлекке аттестат беру мен жоғары оқу орнына түсу үшін ұлттық бірыңғай тестілеуді ұйымдастыру өткізу ережелері түсіндірілген республикалық семинар. Биылғы қорытынды аттестаттау өткізбес бұрын сіздер бірінші ақпанға дейін әр мектепте, әр білім бөлімінде, қалалық білім бөлімінде, аудандық, облыстық білім басқармасында комиссия құруға міндетті болатынсыздар. Емтиханның бәрін қабылдайтын осы комиссия, басқа артық адам кірмейді ол жерге. Кірмеу керек. Биыл барлық құқықты енді мұғалімдерге, мектептің өзіне сеніп артып жүктеп отырмыз. Ал алтын белгінде үздік аттестаттың да барлығын өздеріңіз анықтайсыздар, өздеріңіз бекітесіздер. Сондықтан жаңа комиссияның құрамы көп болған неғұрлым жақсы. Комиссияның құрамында ата-ана болу керек. Не үшін? Өйткені ата-аналарға сол ата-ана арқылы жеткізесіздер бірге. Бұл ата-ана сіз осы жүргізіп атқан біздегі реформалар, өзгерістерді ол атана бірінші болып жақсы түсініп, ары қарай атаналарға сіздермен бірге жеткізу керек соларға. Білім басқармасының құрамында бұқаралық ақпарат құралдары болу керек өкілдері. Бізге 6 өңірдің білім басқармаларының басшылары жиналды. Министрлік өкілдері оларды мейлінше ақпараттандыруға тырысты. Өйткені өз облыстарына барған соң дәл осындай семинар мұғалімдерден бастап ата-аналар арасында өткізілуі керек. Қорытынды аттестаттауды 5 емтихан түрінде тапсырдық. Оның ішінде біреуі таңдау пәні бойынша. Енді қорытынды аттестаттаудың өткізу мерзімін Қазақстан Республикасы білім және ғылым министрлігінің орта білім беру ұйымдарында 2015-2016 оқу жылын аяқтау туралы бұйрығында анықталатын болады. Қорытынды аттестаттауды өткізу нысандары 4 міндетті пән, 4 таңдау пәндерін ана тілі және әдебиет бұл оқыту түріне байланысты жазбаша емтихан эссе жүргізбен эссе жазу уақытына 3 сағат уақыт бөлінеді. Қазақстан тарихы ауызша емтихан бұл емтихан билеттер бойынша жүргізіледі. Алгебра және анализ бастамалары жазбаша емтихан жазбаша емтиханға 5 сағат уақыт бөлінеді. Орыс, өзбек, ұйғыр және тәжік тілдерінде оқытатын мектептерде қазақ тілінен және қазақ тілінде оқытатын мектептерде орыс тілі пәні бойынша тестілеу. Таңдау пәні бойынша бұл пәндердің қатарына физика, химия, биология, география, геометрия, дүниежүзілік тарихы, әдебиет, шет тілі, оның ішінде ағылшын, француз, неміс тілі және информатика пәндері кіреді. Бұл пәндер біздің таңдау пәні бойынша тестілеу өткізіледі. Барлық емтихандар білім беру ұйымдарының базасында өткізіледі, яғни мектептерде өткізіледі және тестілеу республика бойынша білім алушылардың оқу орындарында бір күнде өткізілетін болады. Мектеп бітіру кештері ел бойынша бір мезетте 15 маусымда өтеді, ал 13-14 маусымда түлектер қолдарына аттестаттарын алып болулары тиіс. Алтын белгі үміткерлерінің 5 пен 11 класс аралығындағы төбелінде ешқандай 4 деген баға болмауы тиіс, ал үздік аттестатты 11 класстығына 5-ке аяқтаған түлекте ала алады. Олар 29 мамырда алғашқы емтихан, 9 маусымда соңғы емтихан тапсырады. Семейде 16 жасар оқушы қара жорға билейтін роботтарды ойлап шығарды. Әділ Ордаев есімді оқушы бұл роботтарын 2-3 күнде құраған. Бұл
бұл дүниежүзі бойынша қара жорғаны билей алатын алғашқы роботтар. Авторы 16 жастағы қазақтың баласы Әділ Ордаев. Негізі бағдарлама күрделілігіне қарай бір айды талап еткенімен, 2-3 күнде құралып шыққан роботтар 3 түрлі биді оп-оңай нақышына келтіріп билей алады екен. Және бұл бастамасы ғана, дейді жоба авторы. Бұған дейін билейтін роботтар көптеп кездескенімен, дәл қазақтың қара жорғасын билеген емес екен. Әділдің айтуынша, оның 5 роботтары ұлттық дәстүрімізді насихаттау мақсатында құрылыпты. Роботехника үйірмесіне қатысып жүргеніме 4 жыл болды. Дегенмен бұл би билейтін бірінші роботым болып табылады. Бұл биолоид роботы Robotics атты корей компаниясымен өндіріледі. Робот 18 серверлік байланыс моторларымен моторларынан құралған. Бағдарлама үрдісі екі ортада жүреді. Ол 3D модельдеу және сетіліне ұқсас тілде. Сонымен қатар, Әділ осы билермен ғана шектелмей, алдағы жоспарында мұндай роботтарға қамажай бейін үйрету ойында бар екендігін жасырмады. Шымкентте әйгілі композитор қазақ вальсының падишахы Шәмші Қалдаяқыпты еске алды. Ақпанның 28-і сазгердің өмірден озған күні. Осы күнге орай Шымкентте өмір өзен атты сырлы кеш өтті. Өсербай Бөріханов, Жамбыл Құрбаналиев пен Мағжан Әлтембаев. Жас таланттардың есімі бүгінде көпшілікке Шәмші Қалдаяқов атындағы менің Қазақстаным ән байқауының лауреаттары ретінде жақсы таныс. Қазір әншілер әйгілі композитордың құрметіне есімі берілген филармонияда еңбек етеді. Мұнысымен өздері марқаят, мәртебе санайды, бірақ өнерпаздар бүгінгі кеште ерекше жауапкершілік пен қобалжуды сезінгенін байқадық. Себебі сахна төрінде сазгердің бұрын соңды еш жерде орындалмаған бір ән атты шығармасын ұсынды. Расында керемет ән, айтқанда махаббатпен айтасың. Енді сезімге толы сыршыл әндердің бірі. Бір әсер болған жаңа бір қызға жаңағы аруға ғашық болып деген қол жетпеген сондай сезім елестетті біздің көз алдымызға. Сөзінде әнінде өз жазған. Енді бұл әннің шығу тарихы кезінде Шәмші атамыз өзінің Алматыда білімін жалғастырып жүргенде ауылына әкесі шақыртып алған екен. Сонда бір әйел адамды көріп сол жерде сол кісіге ғашық болып сол кезде шығарылған ән екен бұл жаңағы. Өмір өзен тақырып аясында өрбіген шараға өнер ошағының әншілері бір ай уақыт дайындалыпты. Себебі сырландерді сүр емес, оркестрдің сүйемелдеуімен ұсынды. Ал филармония жұмы басшылығының айтуынша қазір мәдениет мекемесі Шәмшінің шығармаларын ел арасында кеңінен дәріптеу үшін тың бастаманы қолға алған. Бүгінгі кеште Шәмші атамыздың бұрын соңды естілмеген орындалмаған әндерін тауып осы халыққа ұсынып жатқан жайымыз бар. Қазіргі таңда филармония әншілері осы әрбір әнін шығу тарихын зерттеп, осы халыққа жақынырақ жеткізу мақсатында көптеген ізденіс жұмыстарын жүргізіп жатыр. Айта кететін бір әні ерлердің отан әнін Сабырхан Асанов ағамыздың сөзіне жазылған. Кешке арыстың жағасында талай ғашықты қиялмен табыстырып, көптің арманына қанат бітірген композитордың әндерін тыңдап, онымен сырласу үшін келген көпшіліктің де қарасы қалың. Есіме түскенде сол баласы жастық шақтағы не бір өлеңдер, жаңа өлең айтып атқан кезде қосылып та отырдым. Өте бір жақсы әсер алдым. Ақпан тек деген әнді айтып атыр.